Сәлеметсіз бе, құрметті біздің каналдың жазушылар мен пайдаланушылар. Здравствуйте, уважаемые подписчики и посетители нашего канала. Сегодня на нашем канале вы услышите еще один замечательный тост на казахском языке. Егер сендерге ұнаса, біздің каналымызға комментарийді қалдыруға ұмытпаңыз. Сәлеметсіз бе, жаңа құдалар мен осы тойға келген ағайын туыстар, жора жолдастар, қонақтар. Бүгін екі жас отау құрып, бастарын қосты. Бақытты жандар, осы бақытты жүздерін өмір бойы жадырасын. Қол ұстасқан қолдарын ажырамай, арман ниеттерін бір болсын.